Өндірісті дамытуды мемлекет тарапынан қолдаудың жаңаша бір құралы индустриалдық аймақтар құру. Ол үшін сол аймақтарды басқару, іске асыруға арналған жобалар, құрылатын кәсіпорындар қандай болуы шарт. Осы және басқа да мәселелер парламент сенатының экономикалық саясат, кәсіпкерлік және инновациялық даму комитетінің Павлодарда өткен көшпелі мәжілісінде көтерілді. Павлодардағы еркін экономикалық аймақ өткен жылы елбасы сынына іліккен. Қазір мұнда жұмыс қызу жүріп жатыр. Мемлекет тарапынан инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым салуға 3,5 миллиард қаржы бөлінді. Мемлекет басшысы тарапынан айтылған сын жұмыстың алға басуына дем берді. Үш бірдей компания биыл өнім шығаруды бастады. Олар химиялық сала бойынша жұмыс істеп жатыр. Келер жылы тағы үш кәсіпорында жаңа жобалар бойынша іске қосу жоспарланып отыр. Еркін экономикалық аймақтың негізгі резиденті Каустик акционерлік қоғамы. Бастапқы жобалар бойынша кластерлер құрылуына себеп содан. Бір ескерерлік жайт, мұндағы 3000 гектар аумақтың әзірге 1000-ы ғана игерілген. Сондықтан өндірісті әртараптандыру керек. Біз Қазақстанның ішкі нарығын каустикалық сода, хлор, тұз қышқылы өнімдермен толық қамтамасыз етіп отырмыз. Бизнес паркімізде әлі бірнеше өндіріс орындарын ашуға жағдай бар. Құрылуы көп күттірді, сондықтан құрылысы енді басталған кәсіпорындар 2017 жылы өнім шығаруды бастайды. Бүгінгі күні еркін экономикалық аймақта жүзеге асырылуға тиіс 45 ірі жоба тіркелді. Кіріс шағы да болады мына бюджетке. Бюджетке кіріс шағы болғаннан кейін әлеуметтік мәселелер де шешіледі. Тек айтып отқан жоқпын, бәсекеге қабілетті деп. Қазірдің өзінде Ресейден мына Орта Азияның мемлекеттерінен сұраныс түсіп жатыр. Парламент сенаты комитетінің көшпелі мәжілісінде индустриялық аймақ құру, шағын және орта бизнесті дамытуға жәрдемдесу, өңірлік жалпы өнімнің көлемін ұлғайтып, тұрақты жұмыс орындарын ашу мәселелері қаралды. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.